Сөз депутат Бейсенбаев Ержан Алмабекұлына беріледі. Рахмет. Ақжол фракциясының депутаттық сауалы премьер-министрдің орынбасары Көлгіновке. Ақжол демократиялық партиясына Қазақстан параволейбол федерациясы республикалық қоғамдық бірлестігі Астанада өтетін отырып ойнайтын волейболдан Азия чемпионатына дайындықпен ұйымдастыруға қатысты өтініш білдіріп отыр. Өзіңізге белгілі, Қазақстанда отырып ойнайтын волейболды дамыту үшін 2018 жылы Қазақстан параволейбол федерациясы республикалық қоғамдық бірлестігі құрылып, еліміздің барлық аймақтарында филиалдары ашылды. 2019 жылы Федерация Қазақстан Республикасы ұлттық паралимпиада комитетінің сеніміне ие болды. 2020 жылы Федерация мәдениет және спорт министрлігінің республикалық федерациясы ретінде аккредитациясын алды. 2022 жылы Федерация World Paravalley халықаралық параволейбол федерациясының толыққанды мүшесі атанды. Қазақстан Республикасының құрамасы Азия чемпионатының қола жүлдегері 64 елдің арасында әлемде 7-ші орында тұр. Қазақстан Республикасы ұлттық құрамасының негізгі тірегі Атырау облысының спортшылары мен бапкерлері. 2022 жылы қарашаның 4 мен 11 аралығында Сараево қаласында өткен әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы әлемнің ең мықты 8 командасының қатарына кіріп, 2024 жылы өтетін паралимпиада ойындарына қатысу құқығы үшін күресе алатынын дәлелдеді. 2023 жылдың наурыз айында World Paravalley халықаралық федерациясының өкілдері үшін Астанаға тексеру сапары ұйымдастырылып, нәтижесінде Федерация 2023 жылы Қазақстанда отырып ойнайтын волейболдан Азия чемпионатын өткізу құқығына ие болды. Еліміз алғаш рет 2024 жылы Парижде өтетін паралимпиада ойындарына іріктеу кезегіне арналған отырып ойнайтын волейболдан Азия чемпионатын өткізу құқығына иемденді. Турнирдің алдын ала мерзімі 2023 жылдың 30 маусымы 9 шілдесі. Азия чемпионатының жеңімпазы 2024 жылы Парижге тікелей жолдама алады. Біздің елден отырып ойнайтын волейболдан ерлер мен әйелдер командалары қатысуды жоспарлап отыр. Әзірге Азияның 8 елінен 7 ерлер және 7 әйелдер командасы өтініш берген. Отырып ойнайтын волейболдан Қазақстан Республикасының құрамасы Азия чемпионатына қызу дайындық үстінде. Ай сайын Қазақстан Республикасында және шетелде оқу жаттығу жиындарын өткізуде. Ираннан аналитик жаттықтырушы тартылып, біздің команданы дайындауда. Қазіргі уақытта Астанада отырып ойнайтын волейболдан Азия чемпионатын дайындауға және ұйымдастыруға арналған алдын ала сметалық шығын шамамен 67 миллион теңгені ғана құрайды. Бұл шағын қаражат. Шенеуніктер мақсатсыз шашып үйреніп қалған миллиардтаған үлкен қаржы емес. Оған қоса ресми ақпараттар бойынша 2023 жылдың қаңтар айында 2022 жылғы бюджет игерілу туралы баяндамада 557 миллиард теңге игерілмей қалғаны айтылды. Соның ішінде мәдениет және спорт саласы да бар. Федерация Азия чемпионатын ұйымдастыру үшін спорт қорына қаржы бөлуге өтінім берді. Қазіргі жағдайда басты мәселе қаржы тапшылығы екенін білеміз. Елімізге мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін спортпен айналысу көп жағдайда белсенді өмірге қатысудың бірден-бір жолы болып табылады. Бұл көмек мүмкіндігі шектеулі жандарды спортқа тартуға оң серпін беріп, Қазақстанда паралимпиада спортының дамуын сүбелі үлес болар еді. Осыған байланысты Ақжол фракциясы келесіні қажет деп санайды. Командалық спорт үлкен қаржылық инвестицияларды қажет ететіндіктен республикалық бюджеттен қаржылай көмек көрсету мүмкіндігін қарастыру. Қазақстан параволейбол федерациясының материалдық техникалық базамен қамтамасыз ету. Мүгедек спортшыларды паралимпиада ойындарына және басқа да халықаралық спорттық шараларға қатысуға дайындауға көмектесу. Құрметпен Ақжол фракциясының депутаттары.